Қадірменді тыңдарман, бүгінгі видеомызда поэзия жанрынан «Аққулар ұйықтағанда» әңгімесін оқуды жөн көрдік. Сіздерге пайдалы болады деп сенеміз. Өзенде жоқ сыймаған арнасына, жолға да жоқ даламен жалғасуға, таста тоңған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына, мөлдірейді, қарайды қарға шыңға. Жалғыздықтан жамандық бар ма сірә, қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен, қаншама адам, қанша шырша өсті екен, құлады екен. Жетім көлге қараудан шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай салада. Қанатынан үзіліп ән самалы, қаншама аққу кетті екен аңсаған ән. Ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанға. Сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ, айдынына аққуы қонбаған ба. Қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға. Шірігейлер айдынын қорлағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда. Беу дүние аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда. Жетісіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау, теңселген қара орманда. Таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән ұшатын сымпылдап таң атарда. Сүйінші бер дегендей бір толықсып, сыбырлайтын жетім көл алатауға. Тына қалып бұлбұл да жаға талда, қарайтұғын айдынға ақ отауға. Таң мен күннің арасы таянғанда, таудың басы алаумен боялғанда. Тірілетін таудағы бар тіршілік, қанатынан аққудың оянған ба. Көмейінде тәттіні бұлай қалып, жаға талда жас бұлбұл тұр ойланып. Жетті аққулар түгендеп жетім көлін, жағалауда үшіп жүр шыр айналып. Бірден көлге қонбайды құлай барып, сондай тұғын аққулар сондай тұғын. Асығыстық оларда болмай тұғын, қомағай көк құтандар секілденіп, жалп беріп жағаға кеп қонбай тұғын. Сондай тұғын аққулар сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Әлдейлеп ақ төсінде бермей тыным, ақ айдын ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанынша, суына жетім көлдің шөлдей тұғын. Суымен сырқаттарын емдей тұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бір дәстүр барды қалыптасқан. Заманнан заман өткен жаңарған жұрт, аққуын айдын көлдің налытпастан, дәстүрін аттамаған анық басқан. Сондай бір дәстүр барды жарық шашқан, бір ұрпақ бір ұрпаққа алып қашқан. Қайсы бір қиын қыстау ай күндерде, шойрылтып түсте дағы қайғым белге. Алаңсыз аққуымды атпасын деп, жатқа да дастарханды жайдым төрге. Аққулар ұйықтағанда айдын көлде, оралмады аққулар османға. Жылдар өтті байғұстар шошыған ба, жетім көл жетімсіреп қала берді. Арман-ай, аққуымен қосылар ма? Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған. Түн күзетіп ан отыр қос жанары, шарасыдан шаршаған жаудыраған. Түні мынау тамыздың маужыраған, тауың анау шымылдық салбыраған. Биік барып жаралған жер бетінен, сол байырғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық көл бетінде, қауышыпты қара орман көлде түнде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ан отыр күйін бағып. Қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар, миын қарып барады миын қарып. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеу болса дүние арман бар ма? Ара кідік назарын аударады, төрт бүктеліп еденде қалған жарға. Қауіптеніп түндерге таңдарға да, үн шығармай іш құса зарлауда да.
Мана күндіз тәуіп шал не деп кетті, әлде өтірік әлде шын демеп кетті. Аққу менен баланы алыстаңдар, деді дағы жәймен жөнеп кетті. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасыз жаратылған. Манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан? Айналайын аққудың қанатынан, қайтеміз ол да адамға бола туған. Жетім көлге барып қайт таң жамылып, таң атқанша қалайда тауға ілік. Біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма бүлік. Кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апырай, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана. Айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал өскен шырша абайлаған. Барлығы қасиетке қарайлаған, оқ атам қасиетке қалай ғана. Бармаймын, баралмаймын, қалай барам. Адуынды жан екен алған жары, жалғыз ұлдан артық ба жалған бәрі. Балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Перзент сұрап несіне армандадың, құрысын онсыз сенің жанған бағың. Мылтықты әкел, атты ертте, жалған бәрі. Оятып дүниені делсал қылып, тамыздың таңы датты тамсандырып, сай-сайдан бошалаған бозалатаң, таудағы тіршілікке ән салдырып, еміндіріп, еріксіз қарсы алдырып, бұлбұлға дүниеге жар салдырып, тамыздың таңы датты тамсандырып. Қасқа таң бұлбұл үні көл бетінде, аққулар ұйықтап жатыр тербетіле. Бас бағып жағады отыр жалғыз ана, таңданып тәкәппар құс келбетіне. Тығып ап тұмсықтарын мамығына, айдын төсек аспанды жамылуда. Арша, шырша, жартастар жағадағы, сұғынып бәрі көлге табынуда. Аласырып қан ойнап тамырында, ана жүрек тыпыршып қабынуда. Не қыларын біле алмай жабығуда. Асқар белден күн нұры шашырады, шашырап олды көлге бас ұрады. Құс аппақ, айдын аппақ, нұр да аппақ, аппақ нұрға қосылады. Көл көкке, көк көлге кеп асылады. Ұйқысы аққулардың ашылады. Сұлулыққа сұқтанып қашып әлі, ана жүрек сол кетіп басылады. Қызғанып, қызғыш байғыз шыр айналды, абыржып, ана көңіл мұң ойланды. Айдын көл астан кестен лайланды, дәстүр ырым жәймен құдай қалды. Жалғыз ұлдан басқасы бұлай қалды, айдынның аққуының орнынан көргендей көзі тынып құбайларды. Аққулар аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап. Айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге аманат. Жаны сұлу ағеркем ары сұлу, бір мамығы майысса ауырсынып, тарақ етіп тұмсығын тарайды кеп тарайды қауырсынын. Құм тұрса да бір түйір ауырсынып, жаны сұлу ағеркем ары сұлу, ақ қанатын савалап асыр салып, бірде суға сүңгиді басын малып. Ойнасыншы ойнасын ерке құстар, тыныштығын олардың қашырмалық. Мерген отыр жағада, ей ақша бұлт, жаулығыңмен оларды жасыр барып. Бас бағады шыршаның қалқасынан, қаруынан қолында қан сасыған. Ал аққулар тарануда, сусып түсіп су моншақ арқасынан. Қарайды ана шыршаның қалқасынан, сірә сорлы жоқ шығар менен өткен. Құлынымның қасынан неге кеткем, ошақ қасы отбасы көрмеппін ғой. Дүнияу, сен осындай кереметпен. Ана отыр озбыр ойлар қамалауда, әлде кім табалауда. Аққулар ақ айдынды қалдырды да, тартты кеп ана отырған жағалауға. Шошымай шолжаң өскен батырларың, ана отырған шыршаға жақындады. Көзі тұнған бейбағың топ аққуға, білмей қалды мылтықтың атылғанын. Көздің алды көк түтін ақыл жарым, білмей отыр жаңағы тыныштықтың сүт ұйыған тегешін сапырғанын. Ию-қию көл маңы астан кестең,
Жер айналып тау құлап аспан көшкен, жаңғырығын жар салып жартастар тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен, көріп біліп таныпты тастар дестен, алып аспан астына сыя алмай бір, айдың көлін аққулар қия алмай жүр. Мөлдіреген жетім көл көкке қарап, мөлтілдеген көз жасын тыя алмай тұр, айдың көлін аққулар қия алмай жүр. Сан айналып соңқылдап ұшты дағы, сапар жолға мезгілсіз түсті дағы, бетін түзеп батысқа бағыт алып, қарғыс атқан мекеннен күсті бәрі. Тау жаңғыртып тамаша құстың әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі. Көл бетінде көлбеңдеп жаралақ қу, ұша алмайды ұшпақ боп күш қылады, сыңар қанат сынық құс байлауда тұр, тағы бірі айдында жайрап жатыр. Қан аралас қалқыған мамығымен, жетім көлдің толқыны ойнап жатыр, қасиетке оқ атып жойған пақыр, қалай алып кетерін біле алмастан, сүле сопа жағада ойлауда құр. Жетім көлден сән кетті мана тұнған, аққу кетті ән кетті қанатында, асқар таулардан асып әрі, шың құздардың үн қалды қанатында. Аққу әні естілмей қалатын ба, Алатаудан үзілтіп Қаратауға, жаңғырығын жартастар таратуда. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып қарт тұрған жылқы баққан, апырай бұл кім болды таң сәріде, көргенсіз көл басында мылтық атқан, құстардың зәре құтын шырқыратқан, неғылған қанып ezер құлқы қатқан, мылтық татарлықтай көлге келіп, апырай жоқ еді ғой елде желік, мылтық дауысы құстардың шулағаны, шыдамын алды қарттың бермедер. Бұл маңның адамы емес сірадағы, білейін табайын да бір амалын, қаруы бар кәззапқа қырықпенен, ұмтылса қалай қайрат қыла аламын, жөн болар алыстырып сұрағаным. Аққу үркіп батысқа бет түзеген, қамшы басты атына шыдамады, алыстырып ақырды қыр басынан, берекесін бұл жердің кім қашырған, өңім бе түсім бе деп таңданады, көз алмай орамалды ұрғашыдан, көз алмай сүле сопа тұлғасынан. Ей, кімсің, тірісің бе, жаның бар ма? Аққуды неге атасың, арың бар ма? Тастағын қаруыңды келгін бері кеудеңде жаның барда. Байғұс әйел үн-түнсіз жылап тұрды, қарттың үні меңзең ғып құлақ ұрды, қолындағы мылтығын құшақтап кеп, бөгелмей жетім көлге лақтырды. Қартқа қарай ақырын аяңдады, қарусызға қарт келді аянбады, көзінен жас көңілінен зар төгіліп, болған жайтты келіні баяндады. Әй балам, болмады ғой, қасиет кетті көлден сорлады ғой, тәуіптің айтқанның бәрі өтірік, атқа мін ауылға қайт олжаны ғой, мін атқа қайт ауылға тағат қылда, білмеймін сор аттың ба, бағаттың ба, аққуға кезігерде ырым жасап, тым құрыса саусағыңды қанаттың ба. Әлек боп арпалысып сор қайғымен, жоқ ата жасамадым ондайды мен, жасымнан естігенім бартын еді, әйтеуір аққу атқан оңбайды деп, солай аманат бір құдайға, қай-қайдағы түседі құрғыр ойға. Ат басын шұғыл бұрып тайып тұрды, қарт тастап нелер сұмдық сырды бойға, бәрі ұмыт бақытың да, байлығың да, күлкі шаттық күйзелткен қайғы мұңда, жетім көл жетімсіреп қалып қойды, бір өлі бір тараққу айдынында, бар өмірден көңілі шайлығуда, байғұс ана еркінен айырылуда. Әлденеден сұм жүрек сескенеді, аракідік әлдене ес береді, табиғаттың, таудың да, аққудың да, байғұсқа болмай қалды еш керегі. Келеді ана сезбейді ештеңені, бай ұмыт, әлсіз жатқан балада ұмыт, қайтқан құстай алыстап барады үміт. Көлеменен қоштасқан аққу үні, құлағына келеді ара күдік. Өмір емес өмірі қораштайған, байғұс ана тірліктен қалас қалған. Келеді ана қара бет қарақшыдай, ел мен жерден бір жола аласталған. Аппақ нұрды көр алмай ақ аспаннан, түн-түнекте бейне бір адасқан жан. Абыр-сабыр үй маңы дүрбелеңді,
алғаш ана абыржып білмегенді. Ат үстінен түсе алмай қатып қалды, мелшиіп білмей тілмен үндегенді. Білмейді қайда келді, кімге келді, өң бе түспе әйтеуір таласу да өлі менен тірінің арасында. Отырғандай жетім көл жағасында, аққу жатыр көзінің шарасында. Аунап түсіп атынан үйіне енді, есіне алып ерінде баласында. Өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында, өлі менен тірінің арасында. Аппақ нұрмен шомылтып айналаны, ақ сәулемен айдынның ойнағаны, көз алдында құлақтан кетер емес, таңда бұлбұл тамылжып сайрағаны, көз алдында аққудың жайрағаны, сыңар қанат сынық құс жаралы аққу, өлі аққудан кете алмай айналады. Ақ төсек аппақ айдын аққу бала, жаралы аққу секілді жаттың бана. Мына жатқан жетім көл мына аққуды, өз қолыммен өлтірдім, аттым жаңа. Жоқ, мен емес, мен атпадым, кеше гөр, кешіре гөр жаратқаным. Ғазиз ана ербең деп екі қолы, жиылған жұртқа қарап алақтады. Күледі, бірде жылап зарланады, көкке қарап бекерге қарманады. Аққулар аңыз көп қой олар жайлы, көзіңмен көргеніңдей бола алмайды. Тек қана тыныштықта ұйықтайды олар, шошыса екінші рет оралмайды. Орнында екен жетім көл жоғалмапты, ортаймапты немесе толалмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті аққулар оралмапты.